gon' give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out from stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the motherfucker wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am light, so I got to win. Break bread with the enemy. Көріп тұрғандай, алдарыңызда мына 3 видео тұр. Осы 3 видеомызда HDR эффектін қолданамыз. Бұл бізде көптісіз кішкене видеомыз қараңғылы болып тұр. Бұған HDR эффектін салып, оны әдемі қыламыз қазір. Оның жасауға түсі мынадай болады. Біріншіден мына 3 видеомыздың көшірмесін жасаймыз. Alt батон басып жоғары көшіреміз. Содан кейін керекті эффекттарды осы жоғары тұрған видео жолымызға жасаймыз. Ол үшін бізге біріншіден керек эффект Black and White видеос. Black and White эффект керек. Black and White мына. Оларға да қолданамыз. Одан кейін Invert. Effect Controls. Invert. Одан кейін кәдімгі бүкіл эффекттерді қолданып бірге жүретін Gaussian Blur. Міне эффекттерімізді қолдандық. Енді бізге керек осының өшедегі настройкаларын қоямыз. Мына видеомызды көргендей бізге осындай болып көрсетіп тұр. Енді біз бұлай қыламыз. Gaussian Blur табамыз да, Blur'ымыз 100% қыламыз. Repeat Edge Pixels галочка саламыз. Содан кейін Opacity болып тұрғандай Normal'дан Overlay қоямыз. Тура осыны басқа видеоларда қайталаймыз. Gaussian Blur 100%, Repeat Edge Pixels, Blend Mode Opacity, Overlay. Айырмашылығы үшін қазір мен сіздерге көрсетемін. Қандай айырмашылығы болды? Енді мысалы қараңыз. Мына видео үстін сөндірем. Мына исходник видео осындай болды. Бұл осындай болды. Көріп тұрғандай кішкене қара оттенок бар. Енді үстінгі көрінісін қосамын. Бастан көрсеңіз болады. Видеомызда түстілігі қосылды. Орысша айтқанда цветокоррекция сияқты эффект болды. Цветокоррекция бір бөлек, бұл HDR эффект бір бөлек. Бұл соның бір түрі болып көрінеді. Міне осындай оңай тәсілмен істеуге болады.